алматы қаласы мәслихатының шешімімен бостандық ауданында көп қабатты үйлер салуға шектеулер қойылды енді зәулім ғимараттардың орнына әліметтік нысандар көбеймек ауданда тағы қандай шаруалар атқарылып жатыр тұрғындардың сұрауы орындалып жатыр ма маманнан білейік бостандық ауданы әкімі аппаратының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің жетекшісі әділет Әлпеков студиямызға келді қайырлы кеш әділет мұрза? айтып өткендей енді бірінші мынадан бастайықшы бостандық ауданында осы жылбасынан басынан бері қандай шаруалар атқарылып жатыр бостандық ауданында биылғы жылы жоспарға сәйкес бюджетке қатысу бағдарламасына сәйкес жиырма жоба бойынша жұмыс атқаруға жоспарланған болған соның 11 бірі бойынша биыл жұмыс атқарылуда және өзіңізге мәлімде қазіргі кезде 2022 2023 жылға жылу дайындалу жұмыстары атқарылып жатыр сонымен қатар Көп қабатты тұрғын үйлердің жаңадан ө, тұрғын үй қатынастары заңына енгізілген өзгерістерге сәйкес жаңа басқару формаларын ауыстыру өту жөнінде жұмыстар атқарылып жатыр қазіргі таңда 195 тоқсан бес оси жеті жүз простой товарищество дейді яғни жетпіс екі пайызды қамтамасыз етіп қазіргі таңда аталған бағытта жұмыстар атқарылуда жақсы енді ауданда үйлердің тығыз орналасқаны мазылай тұрғындарды енді оны шешу жолдары қандай қазіргі таңда иә әрине бұл ә, біз қазіргі таңда өте бір өзекті мәселелердің бірі болып табылады ә, президентіміздің тапсырмасына сәйкес алматы қаласы мәслихатының шешімімен ағымдағы жылдың жиырмасыншы -ші шілдесінде ә, маусымында, маусымында кешіңіз, маусымында қала құрылысы регламентіне өзгерістер енгізілді жаңадан жаңа, енгізілген өзгерістерге сәйкес әл ә, фараби даңғылы мен, мен абай даңғылының ортасында тү көп қабатты тұрғын үй тоғыз қабаттан биік салынбайтын болады ә, сонымен қатар әл фараби даңғылынан жоғары жоғары жақтағы жеке тұрғын үй болсын басқа әлеуметтік нысандар 15 метрден биік салынбайды және таудың төбесінде немесе ә, тау шатқалдарында 15 градустан жоғары еңіс жерлерде құрылыс салу ә, салуға шектеу қойылатын болады және сонымен көп қабатта тұрғын үйлердің ә, салынған кезде ә, міндетті түрді әлеуметтік нысандарды яғни мектепті балабақшаны ә, және ә, денсаулық сақтау ә, нысандарын міндетті түрде қарастыруды міндеттеп отыр жақсы ә, керемет жаңалық шынымен де енді торайғыров көшесінен ә, осы аудандағы төменгі аумаққа жарық орнату туралы ә, сұраған еді тұрғындар бір кездесуде ол жұмыстар орындалды ма иә yeah, әрине ә, торағыров көшесімен сайын мен ә, мұстафин көшесінің ортасы туралы сұрақ көтерілген болатын ә, ә, яғни аталған аумақта жүз тоғыз ә, жарық бағамдар орнатылған яғни mm -hmm. ә, қазіргі таңда алматы қала жарық мердігер мекемесімен бірге ә, анализ жасап жаңағы жерді бақылап ә, кем кетіктерін іске асырып қазіргі таңда жаңағы аталған ә, аумақта жарық бағандары толығымен жұмыс істеп тұр және түнгі уақытта ә, қала тұрғындарының қауіпсіздігіне ыңғайлы ә, қолайлы жағдай жасауда жақсы бәрекелді енді биылғы және келер жылғы жоспарларыңызбен бөліссеңіздер жаңа айтып өттіңіз ғой енді екі жылға ә, жылу маусымына дайындық жүріп жатыр деп одан да бөлек қаншама қарбалас жұмыстар көп қой иә әрине біздің ауданымыз яғни өте үлкен ірі ауданның бірі болып табылады халық саны жағынан да қала бойынша ірі ауданның бірі болып табылады сондықтан атқарылып жатқан жұмыстар айтарлықтай біраз атқарылыжатыр яғни қазіргі таңда он жеті көшеде биылғы жылы он жеті көшеде жөндеу жұмыстары орташа жөндеу жұмыстары жоспарланған болатын соның жетеуінде аяқталды қалған он көшеде жұмыстар атқарылуда қалалық мобильдік басқармасының тапсырысы бойынша және сонымен қатар жаңа бюджетке қатысу бағдарламасын атап өттік он он нысанда атқарылып жатыр жалпы саны жиырма бір нысан бойынша жұмыс атқарылатын болады оның он бірінде атқарылып жатыр оныда қазір ә, мемлекеттік сатып алу конкурстары өтіп жатыр сонымен жаңа бағандарды биылғы таңда қазіргі таңда екі жүз он төрт көшеде сыртқы жарық бағандар орнатылмаған болған жалпы ұзындығы алпыс сегіз шақырым Ә, сол бойынша ба, мер, әкімші ә, мекеме алматы қаласы энергетика, энергетика басқармасына тапсырыс берілді ә, сонымен қатар аудан аумағында жаңа тұрғындардың қауіпсіздің қамтамасыз ету мақсатында оң көшенің қиылысында жаңадан бағдаршамдар қойылды әзірге ә, жоспарланған жұмыстар рет осындай иә yeah, әзірге жоспарланған жұмыс осындай mm -hmm. жақсы рахмет әділет мырза студиямызға келіп алдағы жоспарларыңызбен қазіргі атқарылып жатқан жұмыстардың барысымен таныстырғаныңыз үшін құрметті көрермен тағы мәрте естеріңізге сала кетейін бүгін бізде қонақта болған бостандық ауданы әкімі аппаратының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің жетекшісі әділет мырза болды